Астанада дәстүрлі президент шыршасы өтті. Қош келдің жаңа жыл, жаңа белес, жаңа арман атты шараға 200 бала қатысты. Олардың қатарында ерекше және ата-ана қамқорлығынан қалған балалар мен оқу озаттары бар. Мерекеге шақырылған оқушылардың әрқайсына сыйлықтар мен 100 мың теңгелік сертификат табысталды. Жаңа жыл әрбір баланың асыға күтетін ең сүйікті әрі таңға жайып мерекесі. Ал президенттің шырша тойына қатысуды армандамайтын балғын жоқ шығар сыра. Рамина да осы мерекеге қатысу үшін жыл бойы озат оқуға барымды салдым дейді. Маған бос уақытында билеген ұнайды. Тағы да жұмысын істеген. Маған бұл президент шыршасы өте ұнап жатыр. Ауырмандар осы жылды тек беске бітірмендер. Шарада балаларға арналған түрлі түсті шоу қойылымдар ұйымдастырылған. Ән айтып би билеген бүлдіршіндер мерекелік кештің сәнін одан әрі кіргізді. Мультфильм кейіпкерлері мен супер қаһармандар балақайлардың көңіл күйін көтеріп, түрлі ойындар ойнатты. Жаңа жыл құтты болсын, келе жатқан балаларымыз әрқашан бақытты болсын. Балаларымызға жақсы сабақтарын жақсы оқып, әрқашан ата-аналарын тыңдап, ұстаздарын тыңдап, болашақта үлкен азамат болуына тілектеспіз. Мерекенің басты қонақтары жаңа жылдық шыршадан ерекше әсермен қайтты. Қолдары сыйлыққа, көңілдері күйге толы бүлдіршіндер. Келер жылы да үздік атанып, мейрамға тағы келеміз деп тарқасты. Аружан Задабек, Алмас Шолыбаев, Астана Таймс.